Bastır öldürdü. Kim Myung-min? Yoo-min? Shin Se-gyo? Ben Yo-han? Yoon Byung-san? Chong Jo-jin? Aydaharlar şaykası. Birinci bölüm. Kegyon kalasının manga. Осындай қиын заманда тамағымен бөлісетін жолаушыларды көп кездестірмейсің. Қысқа өмірде бір-бірімізбен бөлісіп өмір сүргенге не жетсін? Осы жолмен жиі жүресіз бе? 10 күнде бір жүріп өтем. Иә, Мен 8 жылдан соң келіп тұрмын. 8 жылда не өзгерді екен? 8 жылда дейсіз бе? Әрине бәрі өзгерді. Қаланың астан кестеңі шықты. Билікте отырған үш ақымақ халықты қинап, әбден шаршатты. Ақсүйектер шаруалар тонаса, шаруалар кедей халықты тонап жатыр. Сондықтан артық тамағың болса, ешкіммен бөліспе. Бұныңды кеген қайыршылар көріп қойса, қасыңнан шықпай қояды. Бұл менің тамағым емес пе? Иә, Бұл не? қалада мені іздеп келіп, осыны көрсетсең, саған 10 күріш домалағын берем. Ей, оңбаған, Рас айтам, саған сеніп тұрған өзімде алдаған жоқпын. Алаяқ неме? Жолың болсын, Ей, тоқта, жолың болсын. сені ме? Алдаған жоқпын деймін. Қарай көр бұны. Sen kimsin? Сіздер көп күттім. Meni mi? Иә, ұстаз. Өзімде танымай тұрған, қайдан келген шәкіртімсің? Артымда тұрған адамда мені күткен бе? Не дейсіз?
Сізді ұзақ күттім, мырза. Өте ұзақ. Sen? Sen de geldin be. Мені білесің бе? Әрине. Seni жақсы білем. Бірақ мен сені танымаймын ғой. Сен кімсің? Ал сен кімсің? Сен менің өмірімді ұрлағансың. Сені танымай тұрсам, саған қалайша қастандық істеймін? Соны айтшы маған. Мен сіздерді танимын. Жақсы білем десем де болады. Сен кімсің? Иә. Сен кімсің? Мен Ибануанмын. Сегіз жыл бұрын. Хамжу. Бангуан, бұл өте қауіпті. Аға, қорықпаңыз. Менің соңымнан жүрме. Қашып кетті ғой. Ұрып кеткір. Қашып кетті. Қашып кетті ғой, аға. Аға, абайлаңыз. Әке, оны мен ұстадым. Кегион тілінде сөйле деп айттым емес пе? Иә. Аяқ қолын байлап алып келіңдер. Иә. Жақсы. Менің әкем нағыз Жатыгару. Солай ғой. Қайта бастадың ба? Моңғолша сөйлеме деп қанша айтам? Моңғол тілінде және солтүстік тайпа тілінде де сөйлеме деп айтты ғой. Неге түсінбейсің? Жатыгару деген сөзден басқа лайықты сөз таппасам қайтем?
Әкеме ең лайықты Моңғолдың сол сөзі ғой. Енді қайтем? Рас айтасың. Біздің әкеміздей нағыз батыр жоқ шығар. Әлгі сатқын қашып, құтылмақшы болды. Мен барынша қуып жетуге тырыстым. Рас айтам. Бангуа мырза ше? Ол менің артымнан жүгіріп келе жатты. Мен жақындай бастадым. Ақыр соңында, міне, осылай. Бангвон. Сен неге кітап оқымай отырсың? Мен оқығым келмейді. Сіз сияқты болғым келеді. Мен сияқты ма? Ал мен қандаймын? Сіз мергенсіз ғой. Атқа мініп, шапқан кезде де сізге ешкім ілесе алмайды. Ал соғысқа аттанғанда үнемі жеңіп келесіз. Сол үшін халық та сізді көкке көтеріп отырады. Сізді бәрі құрметтейді. Сол себепті мен де сіз сияқты Ал боламын. соғыс дегеніміз не? Соғыс дегеніміз... Соңынан ер. Тінту жүргіз деп кім бұйрық берді? Айтмаған. Жауап бер ғана. Жауап бер. Айт шындықта. Біздің арамыздағы бір адамға мына хатты бермек болдым. Мынаны саған иінгем берді ме? Солай ма? Иінгемнің адамсың ба? Жауап бер. Жалғастырыңдар. Құп болады. Құп. Доғарыңдар. Сен бір рет мені сатып кеттің. Егер қазір шындықты айтар болсаң, тағы да бір адамды сатып кетесің. Одан да ешкімді сатпай-ақ қой. Дәл осы жерде қош айтсайық. Соғыс дегеніміз осы. Қанша атақ пен даңққа кенелсең де, соғыстың артында адам өлтіру тұр. Құдайым ау, қорқып кеттің бе? Солай ма? Қорыққан жоқпын. Тек таң қалдым. Рас айтам. Біздің қолбасшы жүрегі кең адам болса да, сатқындықты ешқашан кешіре алмайды. Әрине, я, Жососыңмен болған оқиғадан кейін осылай. Жососың дейсіз бе? Ол оңбаған серіктестердің өмірі қыл үстінде тұрса да, бәрін тастап қашып кетпек болды. Дәл сол сәтте оны қолбасшы ұстап алды. Жүрегі қарсы айырылып, қиналған шығар. Әрине, ағасындай көрген адамның сатқындығы қалайша жанға батпайды. Содан кейін не істеді? Не істеуші еді? Жосесон, інім, өтінем өлтіре көрме деп қашып кетпек болғанда,
сол сәтте қолбасшы садағына жебесін қадап тұрып айтқаны бар. Мені іні деуші болма деп, тарс етіп, атып жіберді. Біздің әкеміз керемет адам ғой. Мені іні деуші болма. Мен де әкем сияқты болам. Сатқындарды ешқашан кешірмейм. Сондай мықты болам. Сөз берем. Жолдан бұлай тұрыңдар. Келтемей тағы неге жүгіріп келе жатыр? Бас уәзір! Бас уәзір! Бас уәзір! Артур! Сіздерге айтып едім ғой. Юань елінің елшілерін шақырған кезде Жоң Монжудан күдіктендім деген едім ғой. Біздің аяғымыздан шалуы мүмкін деген есіңізде ме? Тағы не болды? Әзанаға барып, құлағына сыбырлап кеткен көрінеді. Енді Исонгені сарайға шақырмақ ойы бар. Хамжуға хан иеміздің бұйрығын жіберіп қойыпты. Не дейсің? Бұл Иінгем. Әлгі тыңшы да соның жіберген адамы. Сонда Иінгем тыңшысын осы шекара аймағына жібергені ме? Қолбасшы! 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 Кегеннен хабаршы келді. Хабаршы дейсің бе? Иә. Ханның бұйрығын алып келіпті. Ханның бұйрығы дейсің бе? Бұл рас па? Әрине. Хан иеміз бұйрық шығарды. Исонге қолбасшы бас кеңесші болады. Өзім де қолбасшыға хат жібердім. Айдың 5-ші күні үкімет отырысына дейін келетін болды. Керемет. Бұл бір қуанышты жаңалық. Юаньмен қарым-қатынас орнатуды тоқтатып, соғысты болдырмаймыз. Исонгенің жақсы адам екеніне күмәнім жоқ. Бірақ та Исонге сарайға келсе, Чөйян бәрінен бас тартып кетуі мүмкін. Біз Кёңбоккунды ұстап тұра алмаймыз. Дұрыс айтады, дәл солай. Мен де солай айтқан едім. Ал Әсаны өз сарайынан қайтып келсе не болады? Сол кезде біздің қолымыздағы биліктің бәрі жойылады. Ал егерде сарай ғалымдарымен жақтасып кетсе, біздің күніміз не болмақ? Жоң мырза! Жоң мырза, естідіңіз бе? Сарайға Исонге қайтып келе жатыр. Бас уәзірдің айласын әшкерелеген сен едің. Соның арқасында осы мүмкіндікке қол жеткіздік. Исонге қолбасшы келген соң, Юаньмен қатынасты үзіп, соғысты да тоқтата аламыз. Исонге қолбасшыға көп сенім артпаңыздар. Не? Сен не айтып тұрсың? Уәзірлердің жетістігін көре алмай тұрған ғой. Жоң мырза, ондай емес. Жоң мырзаны неге үнемі жақтай бересіз? Сіз жақтасқан соң, бізге көрсеткен мінезі осы. Жоң мырза бас уәзірдің қолық сұмдығын тапты. Өз болжамында еш қашан қателескен емес. Тек бұл жол емес. Жоң мырза Исонге қолбасшымен кездеспеген соң, бұл жолғы болжамы дұрыс емес. Жасырын түрде осыны Кангиге жеткіз. Канги дейсіз бе? Иә. Не істемек ойыңыз бар? Соғысты тоқтатуымыз керек. Үш күннің ішінде жолға шығып кетуге дайындалып жатырмыз. Гүнсу, сен ертең Кегенға барып, менің хабарымда Пекюн мырзаға жеткіз. Бану да дайын болсын. Мен де барам! Барам! Мен де барам! Бәріміз бірге шығамыз деп айттым ғой саған. Жоқ, жоқ! Мен сізбен бірге бармайым. Үлкен ағамда, кіші ағамды бөлек жібердіңіз ғой. Банкан мен Бан Ю да өздері жалғыз барды. Сонда, Кегеон тілін үйренбегенім үшін өзімді жалғыз жібермегеніңіз бе? Мені осында қалдырып кетпекшісіздер ме? Сол жерге барып, Кегеон тілін үйренетін болам. Жас мырзаны мен етіп барайын.
Әкеммен еріп барсам ешқандай серуен болмас еді. Әрине, бәрін дұрыс істедіңіз. Айтпақшы, мына ашық түсті киімің не? Сіздің де киіміңіз қалысып тұрған жоқ. Кегеннің адамдары ауылдан келдің деген сөзін естімес үшін жарқырап киініп алдым ғой. Дұрыс істедіңіз. Алға. Қане? Кегон. Қане, екі топқа бөлдіңдер. Қазір екі топқа бөліп, менің тапсырмамды орындайсыңдар. Сендер қала ішінде жүрген ауылдық адамды іздеп табасыңдар. Ауылдық? Ауылдық? Айтып тұрмын ғой. Мына кіп-кішкентай шақалақты тастап, апаң қайда кетті екен? Қайда қашып кетті? Соны айтшы маған. Апаң қайда жүр? Апамыз қашып кеткен жоқ. Асеке, Жақсы, жарайды. Каппун, бүгін тамақ тауып, мына балаға бер. Жыламас үшін бірінші қарнын тойдырып қою керек. Не туралы айтып тұр едім? Ауылдық адам туралы. Ауылдық адам деген кім? Біз сияқты Көгенға жақында келген адамдар ма? Жоқ, сендер ауылдық адам емессіңдер. Сендер ауылдық қайыршысыңдар. Күлмеңдер. Күлмеңдер. Сонда ол қандай адамдар Қане, екен? мені мұқият тыңдаңдар. Кімді іздеп табу керектігін сендерге түсіндірем. Біріншіден, олар ашық, жарқыраған түсті киім киіп алған. ашық түсі деймін. Ашық түсті дей ме? Солай ма? Көз ауыртатын жарқыраған түсті. Сонымен қатар, олар үнемі алақ-жұлақ етіп жан-жағына қарап жүреді. Міне, осылай. Міне, осылай. Қандай керемет. Сен айтқандай қайыршы балалар қатарына қосылдық. Ал енді апамызды қалай табамыз? Жүрек жалғап жүруіміз керек қой. Апамызды іздеп Көгенға келгелі бері дұрыс тамақтанған кезіміз болды ма? Сонда олармен бірге тамақ үшін жүрміз бе? Аға, апамды Көгенге алып кетті деп едің ғой. Осында келіп іздеп жүргенімізге бір ай болды. Қаңнан есімді апамызды көрдіңіз бе деп сұрап жүрміз. Бұл қалада екінің бірі қаңнан болып шықты. Апамызды бұлай ешқашан таба алмаймыз ғой. Апамның айтып жүретін өлеңі бар еді ғой. Сол өлең арқылы табылып қалатын шығар. Тағы да сұрастырып көрейік. Үмітімізді үзбейікші. Мені тыңдаш. Мына өлеңді білесің бе? Бұл не? Мұндай өлең бар ма еді? Көрдің бе? Көрдің бе? Бұл өлеңді кім білет дейсің? Бұл өлең арқылы апамызды таба алмаймыз. Бұл не? Табылып қалатын шығар. Осы өлеңді білетін адам біздің апамызды да білет. Мен тағы бірдеңе білем. Апамызды сүйреп алып кеткен адамның білегінде міне, дәл осындай сурет болды. Каппун, баланы емізетін адам бар ма екен? Қарап келші. Ал мен әлгі ауылдан келген жерді іздеп тамақ тауып көрем. Жақсы. Бара ғой. Жарқырап киініп, жан-жағына қарап жүретіндер ауылдан келген дей ме? Оларды қайдан іздеп табамыз? Мыналар емес пе екен, а? Киімдері ұқсай ма? Ұқсайды. Я, дәл солар сияқты. Аға, мен барып шақырып келейін. Ал сен қарап тұр. Жақсы.
Мен атқа жем берілді ме көріп келейін. Жақсы. Бұл кәмпит қой. Бер келіңіздер. Мына кереметке қараңыздар. Мұнда келіңіздер. Мұнда келіңіздер. Мырза, міне керемет. Бұл мәйіттер ғой. Сонда мәйіттерді жерлемеген бе? Бұл қалай болғаны? Енді не істейм? Жалғыз өзі екен. Соны айтам. Болған. Жақсы, мырза. Бұның бағасы қанша болады деп ойлайсыз? Мырза? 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 Не болды? Мырза қайда? Жаңа ғана қасында болған еді. Көзден таса қылмай қарап тұруың керек еді. Мен мына жақты қарайын. Сен ана жақты қара. Жақсы, мырза. Мырза! Міне алыңдар. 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 Міне алыңдар. Ей, сендер менің кім екенімді білесіңдер ме? Білмей-ақ қойдық. Мынау сөйлей алады екен ғой. Күліңдер. Күліп алыңдар. Көрерміз әлі. Көрсетем сендерге. Мырза! Мырза! Міне айттым ғой. Ал енді қалай күлетіндеріңді көрейін. Ей, артырыңдар. Ары тұрмасаңдар, бастарыңды алам. Мырза, бері келіңіз. Біздің анамыз қайда? Аға, біздің анамызды сіз алып кеттіңіз бе? Мен бе? Мынаны жасырып қойған сіз емес пе? Мына хаттағы суретті таныдым. Білегінде осындай суреті бар адам анамызды алып кетті. Біздің арамызда біреуге хатын бермекші болған. Иінгеннің жіберген анық. Сонда сатқын сіз болғаныңыз ба? Ұстаңдар! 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 Ұстаңдар оны! Ұстаңдар! Бұ не? Сен неге қомай тұрсың? Бәрі дұрыс па? Бір жерің ауырып қалған жоқ па? Біз де соңынан жүгіруіміз керек еді ғой. Алдымен киініп алайын. Қазір. Не істесем екен, а? Біз неге олардың артынан жүгіруіміз керек екен? Сонда қалай? Әлгі хатты саған берейін деп жасырған жоқ қой. Хатыңды қолыңнан жұлып алып, қайда жүгіріп кетті деп ойлайсың? Соны маған айтшы.
Білмеймін. Хат кімге тиесілі? Сол адамға кеткені анық. Ол кім? Иін Гём. Жүр, сол Иін Гёмнің үйіне барайық. Онда жолды көрсетіңдер. Мен бе? Мен білмеймін. Жаңа бәрін білем деп айғайлап тұрған кім еді осы? Білеміз деген жоқпыз. Мен білем. Байлардың көшесіндегі ең үлкен үй. Рас айтам. Сен білесің бе? Иә, білем. Кейде тамақ ұрлап жеуге баратын едім. Ауылдан келген біреу бас хатшы болғаны үшін уайымдап отырмыз ба? Қазырақ бұйрық берсеңіз басын алып келем. 가져올게요. 예? Мынау қандай ет өзі? Неткен дәмді ет? Неткен дәмді? Мұндай ет жеп көрген емеспін. Өте дәмді. Әрине дәмді. Адам емізген торайдың еті ғой. 아니, Әзана басқа сарайда, 태후의 경복 Чуе қолбасшыда сіздің айтқаныңыздан шықпайды. 어르신이 Исонгё мырзадан неге қорқасыз? 말이죠. Білмегендіктен. 뭘 몰라요? Не білмейміз. Жақтас етудің екі жолы бар. Біріншісі, арманына қол жеткізуге жол ашып, өз жағына тартуы. Екіншісі, ең әлсіз жерін тауып, қорқытуы. Ал мен Исонгенің арманында әлсіз жерінде білмеймін. Арманын ешкім айтқан емес. Әлсіз тұсын көрсеткен емес. Дәл осы себепті Исонгеден қорқып отырмын. Міне, мына жер. Осы жерден кірсең, үлкен асханадан шығасың. Сарбаздарға айтып берсек болатын еді ғой. Біреу сендерге күріш бәліштерін дайындап қойды ма? О! Мына бәліштерді қара. Мына иіс мұрын жарып барады. Ей, қазір тамақ жейтін кез емес қой. Ой, неткен дәмдет. Керемет. Тез бол. Тездет дедім ғой. Қане. Соңынан ер. Қане бол. Бұл Каббунның анасы ғой. Сыртта кім бар? Мен жоқ кезде сарайға біреу кірген. Қақпаны жауып тінтіп шығыңдар. Тездетіңдер. Маған тауып алып келіңдер. Құп болады. Құп!
Бұл қалай болған? Аға, бұл не? Бұл әйелдер неге торайларды емізіп отыр? Жаңа біз жеген әлгі ет, сонда... Сонда... Дәмді ас үшін әйелдерді қамап, торайларды емізіп қойғандары қалай? Каппунның анасын сол үшін алып келген бе? Осының бәрін әкеме айтып берсем, бұл жердің күл талқанын шығарады ғой. Қуыс-қуыстың бәрін қараңдар. Қоп! Қашыңдар! Міне, мына жақта. Қолға түстің бе? Ол жерге қайдан келген? Жіберіңдер! Жіберіңдер! Бері жүр. Жақсылап қарап шық. Жақсы. Мына жерді қарайын. Қараш бұны. Бұл жерге кіруге қалай дәтің барды? Ұстадық! Мырза, қолға түсірдік. Мырза, міне ұстап алдық. Қарын ашып, тамақ ұрлауға келген қайыршы ғой. Басқа ешкім жоқ. Жарайды. Жазасын беріп, жіберіңдер. Құп болады. Құп! Жексұрын неме? Енді әрі кірсең, оңдырмаймыз. Енді не істейміз? Қамалып қалдық қой. Қап, Соң қызметші. Иә, мырза. Исонге мен. Жаса сен туралы білесің бе? Туған ағайындай бірге өскен екен. Бірақ кейін Жосо сен Исонге қолбасшыны сатып кеткенін білем. Иә, бәрі солай деп ойлайды. Ал сендер, мына жерде жазылғандай, көрініс дайындаңдар. Оңбаған неме? Мен саған көрсетем. Мырза! Қайда жүрсіз? Былай тұр! Капун, менің әкем келіп, сенің анаңды құтқарады. Не болды? Нәресте өліп қалды. Туғанына небәрі 3 күн болған сәби ғой. Анасы жоқ болған соң аштан өлді. Нәрестені тастап апасы қайда кетіп қалған? Қайда? Каппун. Дәмді ас үшін әйелдерді қамап, торайларды емізіп қойғандары қалай? Мырза! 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 Бұл әйел ме еркек пе?
Sürüngler. Көрі елінің қылыштасу шебері. Келдемей боласыз ғой. Иә, Коңырюңда жеңген едім. 내가 홍련을 이겼으니까. Содан кейін батыр атандым. Сізді көргеніме қуаныштымын. Сізді садақ атудың қас шебері деп естідім. 근데 Мұнда 여긴 неге келдіңіз? Мен бе? Бүгін сіздің құрметіңізге 께서 Иінгем мырза қонағасын ұйымдастырып жатыр. Бүгін кешке Дохуа сарайына келесіз ғой. Иә? Әрине келесіз. Сізге хабарламаны айттым. 했어요? Не дейсің? Беккінсу тыңшы болған дейсің бе? Ол аз ба? Әйелдер торайларды емізіп жатыр деген не сұмдық? Сонда әлгі әйелдердің нәрестелері не болмақ? Мен бірге болған достарым сол үйде қамалып қал. Оларды құтқаруым керек. Әке, өтінем. Әке! Мырза, жоң мырза келіп тұр. Тез арада кіргіз. Мырза, қолбасшы, сізді көргеніме қуаныштымын. Сонда сарай қызметіне кірісіп не істеуім керек? Юан елімен байланысты үзіп, соғысты тоқтатуымыз керек. Кегион қаласының ішімен жүріп өтсеңіз, қолы не аяғы жоқ халық көп. Қуыс-қуыстың бәрі жерлеуге де үлгермеген мәйіттерге толы. Осындай жағдайда Юан елімен қалайша байланыс орнатамыз? Мен елімен қалай соғысамыз? Бас уәзір қазір тек өз қара басының қамын ойлап отыр. Бұл сөзіңізбен толық келісем. Бұл әрекеттер ақылға қонбайды. Билік пен мансап мені қызықтырмайды. Бірақ сонда да сарай қызметіне кірсіп, бас уәзірдің көзін жойып, соғысты болдырмайым. Қолбасшы, Мен әлі ешбір күресте жеңіліп көрген емеспін. Жеңілмеймін де. ие қолбасшы, хош келдіңіз. Амансыз ба? Мына мен үшін қонақ әзірлеп, күтіп алғаныңыз үшін ризамын. Колы елінің тірегі сіз емессіз бе? Сізге сый құрмет көрсетпегенде кімге көрсетем? Сен бала? Мына бала сіздің ұлыңыз ба? Ұлымның үлкен қателік жасағанын естідім. Өй балақай, қолбасшының ұлы бола тұра, ұрлап жегенің қалай? Үйіңізге қашып кірген тыңшыны іздедім. Таңшы дейсің бе? Біздің арамызда жүрген тыңшы қашып кетіп сіздің үйіңізде жасырынды деп естідім. Сіз көрген жоқсыз ба? Солай ма? Жоқ, көрген жоқпын. Жақсы. Осы үйде жаңа босанған әйелдер қамалып отыр дегенді естідім. Мырза, бұл туралы не дейсіз? Не айтарыңыз бар? Бұның бәрі әрине өтірік. Мен бәрін көрдім. Қателескен шығарсың. Жүріңіздер, ішке кірейік.
Al. Qani, Kekionga kelgen İsonga қолбасшы үшін mınadan al koyayık. İyi mırza үшін. Qani. Endi bari ko'ngildangan шығар. Al endi keremet bir ko'rinish tomoshalayık. Qani, astanglar. Koryo елінің Юань еліне бағынғанына 86 жыл болған еді. Ay бәрекелді. Бәрекелді. Біздің Конмин хан әйтеуір Юань елі атты жалмауыздың көзін құртты. Жарайсың. Ал енді юаньдықтар сияқты шаш өсіруді доғарайық. Керемет. Кичол елдің көзін құртайық. Жау қолында болған жерлерді өзі иемденіп алмақшы болды ғой. Бұл ел жылтырақ алтынға сатылып кеткен сатқындарға өтіп кетті емес пе? Я, дәл таптым. Сатқындардың жері. Юань елінің жылдап қанын ішіп отырған сатқындардың жері. Я. Біздің Конмин хан әскер жинап, жауға қарсы тұрды. Сол елдің билеушісі кім болды? Ya, kim болды? Кім болғанын айтайын ба? Әлгі ұятсыз неме? Тойымсыз қасқыр Жоңран болды. Жоңран. Мырза. Biik eкен. Ей! Қорықпай түс бері! Бұл қасқыр емес, ит сияқты ғой. Бұл қасқырдың иті болған. Сатқын ит. Қане, қайдасың? Бері шық. Қасқыр аға, жеңіске қол жеткіз алмайсыз. Тез арада тізе бүгіңіз. Дұрыс Дұрыс айтасың. Тізе бүкпесең, бәріміз өлеміз. Бәріміз өлеміз. Ал, тізе бүксең, өзің өлесің. Мен Жоңнанмын. Жоңнан ағаның көзін құрту керек дегеніңіз қалай, әке? Түсінбедім. Ертең Корей елінің әскері келеді. Сол кезде қақпаны сен ашуың керек. Әке, сонда... Юань елі көп ұзамай құлары анық. Олай болса, қазір Жоңнан ағамды көндіріп, Ол енді Корей елінің сатқыны. Жосо сен болады. Жосо сәң сатқын болса, онда бізде... Жамаусында. Әлі түсінген жоқсың ба? Дәл қазір Корей еліне көмектессек, Жосо сенге тиесілі нәрсе бізге өтеді. Мен... Бұлай істей алмаймын. Мен де әулетімен бірге жауға қарсы тұрам. Ақымақ неме, өз әулетіңнің түбіне жетейін дедің бе? Әке, Жосо сенге жақындығыңды ұмытып, әулетімізді құтқар балам.
Бұл бір сатқын болды. Қақпаны кім ашқанын білесің бе? Солтүстік қақпа әлсіреп тұр. Тез арада сол жаққа барайық. Бара алмайсыз. Сен екенсің ғой. Інім, қақпаны ашқан сенбісің. Мені інім деп атама. Інім деп жүрсем, ит екенсің. Қақпаны аш деп бұйрық берген. Сенің өлетін екен ғой. Корё елі. Сенің әулетің үшін не істеп еді? Корё елі істей алмағанда, мен істеп бердім ғой. Түбінде Корё елі сендерді сатып кетеді. Маған жасаған сатқындығың алдыңнан келеді. Тағдырың сондай болмақ. Корё елінің иттерісіңдер. Сенің де, балаларыңның да тағдыры дәл солай болмақ. Маған қылыш беріңдер. Не істеп тұрсың? Басын алмайсың ба? Қазір сенің басыңды алам. Жаңнанның басын алдым. Көзін құрттым. Көрініс көңіліңізден шықты ма? Келген халқы түкке тұрғысыз нәрсеге күле береді екен. Туғаныңдай болып кеткен Жосо сенге сатқындық жасағаныңыз үшін әлі де өкінетін шығарсыз. Бүгін көріністе басын алды. Ал шын мәнінде садақпен атқаныңызды білем. Мерген емессіз бе? Ақталмасаңыз болады, қолбасшы. Өз әулетіңіз үшін барған қадам екенін жақсы білем. Бірақ та сарай ғалымдары мен уәзірлер мұны түсінбеуі мүмкін. Осыны білу үшін Хамжуға тыңшы жібердіңіз бе? Мен тыңшы жіберген емеспін. Бас уәзір, бұныңыз қалай? Бәрін енді түсіндім. Соғыс алаңында ержүрек батырсыз. Кедей-кепшікке үнемі қайырымдылық көрсетесіз. Неге мұндай әрекетке барып жүргеніңізді түсінбеген едім. Ал енді бәрін түсіндім. Мұның бәрі әлі күнге дейін өзіңізді кінәлі сезініп жүргендіктен. Осы уақытқа дейін тып-тыныш жүрген едіңіз.
Ал енді неге саясатқа араласам деп ойладыңыз? Не себепті? Неге менің жолымды бөгіп жүрсіз? Не үшін? Неге менің жолымды бөгедіңіз? Не үшін? Неге? Не себепті? Бұл туралы басқа кім біледі? Ешкім білмейді. Арамыздағы құпия болып қалса деймін. Бұған қалай қарайсыз? Бұл арамызда қалса екен деймін. Өтінем. Бірінші бөлімнің соңы. Фильмді қазақ тіліне аударып дыбыстаған Астана телеарнасы. 2021 жыл.